Қарағандылық шахтерлардың мәселесі үкімет назарында. Бұл туралы бүгін еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова мәлімдеді. Қазір 600-ден астам кенші шахтадан шықпай наразылық білдіруде. Олар жалақыларын 100%-ға көтеруді талап етіп отыр. Қазір жұмысшы топтың өкілдерімен жұмыс беруші арасында келіссөздер басталды. Қазір арселормиттелдердағы еңбек ақының ең төменгі мөлшері осы шақталарда істеп жатқан азаматтардың 208 теңге, ал жоғары мөлшері 326 теңгенің көлемінде. Бұл бірінші олардың требованиесі болып отыр. Екінші, егер де еңбекке жарамсыз болған уақыттары болатын болса, временно больничный листик дейміз ғой, соған 50%-ға, 100%-ға шейін оны уақытысында төлеу мәселесін қарастырып жатыр. Одан басқа еңбекақыға байланысты тағы да біраз тарифтер жөніндегі мәселелер бар. Зейнетақы жасы мәселесі, одан кейін оздоровительный комплекстер олардың шахтер деген, соны қайтару мәселелері қарастырылып жатыр. Бүгін сағат 9-да жұмыс беруші менен жұмыскерлердің арасында келісім сөз басталды. Қарағанды облысының әкімшілігі, біздің еңбек инспекциямыз, басқа да құқық қорғау органдарының барлығы сонда қажетті мониторинг жасалынып жатыр.